Жамбыл облысындағы жаңа Жамбыл фосфор зауытында апат болып, бір адам жараланды. Оқыс оқиға жаңа қондырғыны сынау кезінде орын алған. Кәсіпорын бас инженерінің айтуынша, күкірт қышқылы мен органикалық қоспаларды айыруға арналған сынақ сәтсіз аяқталған. Цехте апат кезінде болған тағы 4 адам аман. Қазір өндірістік сынақтан шыққан ақаудың себеп тексеріліп, тәжірибелік кешен қалпына келтірілді. Ал күйік алған қызметкер қалалық нөмір 2-ші ауруханада. Адам шығыны, шығында шығын болған жоқ. Жаңағы тек қана директорымыздың бетіне жаңағы кислота шашырып, 5% күйіп қалды. Выброс болғаннан кейін, все-таки жаңағы реакция болғаннан кейін, қатыны бір-екі терезе сынды. Келіп түскендегі науқастың диагнозы термический ожог парами серной кислоты первой второй степени лица и обеих кистей. Бүгінгі жағдайы науқастың орташа дәрежелі.